Басқа барбершоптардан абайлап, Абай бол барбершопын таңдаңыз. Өзім Шымкенттік болғандықтан, аталмыш оқиғаның жаңғырықтары әлі есімде. Жергілікті басылымдар мен телеарналар бірінің артынан бірі табылып жатқан әйелдердің мәйіттері жайлы хабарлап жатты. Бірі марқұмдардың зорланғанын растаса, бірі жоққа шығарып жатты. Ресми ақпаратқа әдеттегідей күмәнмен қарайтын жұртшылық сан қилы қаңқу сөздер таратып, мәйіттер саны негізінде 10, кейбірі 20, тіпті 30-дан да асты деген сыбыстар гулеп жүрді. Зәре құты қашқан әйелдер күн батқанда жүруден қалды. Таксимен емес, тек қоғамдық көліктермен қатынайтын болды. Себебі ел аузында Қанішердің таксист болуы мүмкін деген болжам бар болатын. Одан қалса, айуандық қылмыстарды жындыханадан қашып кеткен науқас жасап жүр деген де алып қашпа сөздердің тарап жүргені бар. Сонымен оңтүстік Қазақстан облысын қан қақсатқан Қанішер кім? Бұл 94-ші қылмыстық іс. Шымкент. Полицияның кезекшілік бөліміне абдыраған ер адам қоңырау шалып, Алматы Термес тас жолы бойында бір бойжеткеннің мәйітіне тап болғанын хабарлайды. Айтуынша, ол Сайрам ауданына бағытталған жолда көлігін тоқтатып, жол жиегінде кіші дәрет сындырмақ болғанда мәйітті анықтапты. Оқиға орнына келіп, мәйітті және айналасын қарап шыққан жедел топ марқұмның соққыға жығылғанын және зорланғанын анықтайды. Соңында оны аяқ киімінің бауымен қылқындырып өлтірген. Қасында жеке заттары, киімдері шашылып жатыр. Анықталғандай, марқұмның ноутбугі, ұялы телефоны, алтын сырғалары және 500 теңгесі қолды болған. Оқиға орнынан марқұмның құжаты да табылып, жеке басы белгілі болды. Ол 29 жасты Екатерина Тишкунова. Белгілі болғандай, осыдан бір күн бұрын оның ата-анасы полицияға арыз түсіріп, қыздарының жоғалып кеткенін хабарлаған екен. Айтуларынша, Екатерина 19 желтоқсан күні пойызбен Астанадан келіп, анасына қоңырау шалып, теміржол вокзалы алдындағы таксилердің біріне отырғанын айтқан. Сол күйі телефоны сөніп, 2 күн бойы хабарсыз кеткен. Тергеушілер теміржол вокзалына аттанып, сондағы таксистерді, саудагерлерді және қызметкерлерді сұрақ жауапқа алады. Нәтижесінде бірнеше куәгер марқұм Екатеринаның жүзін танып, оның әлде бір қара түсті Мерседес көлігіне отырғанын айтады. Алайда көліктің нөмірінде, жүргізушінің жүзінде ешбірі аңғармаған болып шықты. Десекте, мәйітті зерттеген сарапшылар бір дәйекті тапқаны бар. Оның жыныстық мүшесінен екі ер адамның ұрық іздері анықталды. Алайда бұл дәйек мардымсыз болып тұр. Себебі ұрық иелерін анықтау үшін миллион тұрғыны бар қаладағы қара түсті көлігі бар ер адамдардың бәрін тексеру керек. Бұл іске асырылуы мүмкін емес шара. Десекте, тергеушілер қара түсті Мерседес көлігімен қалада такси қызметін атқарып жүргендердің бәрін зерделеуге көшті. Тергеушілер теміржол вокзалы маңындағы барлық таксистерді тексеріп шыққанымен, істің ілгерілеуіне көмек болатын бірде-бір айғақ табылмай отыр. Осылайша, 2 айдай уақыт өтті. Кездейсоқ куәгер полицияға қоңырау шалып, тағы сол Алматы Термес тас жолы бойында кезекті бойжеткеннің мәйітін тапқанын хабарлайды. Оқиға орнына дереу аттанған жедел топ 25 жасты Әлия Дәулетбаеваның айуандықпен өлтірілген мәйітін анықтады. Оны да зорлап, артынша сөмкесінің бауымен қылқындырып өлтірген. Оған қоса сырға сақиналары, ұялы телефоны қолды болған. Барлық нышандар бірінші болған қылмысқа ұқсап тұр. Алайда қанішерлер бұл жолы құрбанның жыныстық мүшесіне кішігірім от қойып, күйдірген болып шықты. Осылайша ұрық іздерін жойғысы келген секілді. Алайда сарапшылар екі ер адамға тиесілі биологиялық іздерді анықтады. Белгілі болғандай, марқұм Дәулетбаева оқиға күні Сарыағаштан Шымкентке пойызбен келген. Сөйтіп күйеуіне таксиге отырғанын айтып, қоңырау шалған екен. Одан кейін телефоны сөніп, хабарсыз кетіпті. Теміржол вокзалына кезекті рет келген тергеушілерге бірнеше куәгер марқұм Дәулетбаеваның қара түсті Мерседес көлігіне отырғанын айтады. Алайда тағы да ешкім көлік нөмірін де, жүргізушінің де көрмеген. Десекте, аталмыш екі қылмыстың айқын байланысы бар екендігі тергеушілерге түсінікті болды. Бірақ қанішерлерді анықтайтын саусақ іздері де, басқа да айғақтар табылмай отыр.
Тергеушілер марқұм Дәулетбаеваның ісін тергеуді енді бастап жатқанда, 2 күн өтпей жатып, кезекті суыт хабар келіп жетті. Тағы да сол тас жолдың жиегінен кезекті әйелдің мәйіті табылды. Оны сол жерде мал жайып жүрген қойшы кездейсоқ анықтаған. Марқұм 50 жасты Сәуле Серікбаева. Оны аяусыз ұрып соғып, өзінің шарфымен қылқындырып өлтірген. Алайда оның тарапына ешқандай шыныстық зорлық жасалмаған болып шықты. Бұған марқұмның 2 жаста болғаны себеп болған секілді. Анықталғандай, марқұмның алтын бұйымдары, ұялы телефоны және 35 мың теңгесі қолды болыпты. Куәгерлердің айтуынша, марқұм әйел оқиға күні Астанадан пойызбен келіп, әлде бір қара Мерседеске отырған. Бар ақпарат осы. Қатарынан 3 әйелдің мәйіті табылған соң, қала тұрғындары арасында сан түрлі даурықпа сөздер тарай кетті. Зорлағыш қанішер таксист жайлы сыбыстар тараған соң, әйелдер мен қыздар таксиге отырмай қойғаны бар. Ал темір жол маңындағы таксистер нәпақаларынан мүлдем құр қол қалды. Зәресі қашқан жұрт ресми жарияланған мәйіт санына сенбей, ел аузында олардың 3-ші емес 20-30-дан асып кетті деген әңгіме тарап жүр. Қолдарында айтарлықтай дәйектері жоқ тергеушілер істің бағытын қайда бұрарын білмей, бастары дал болып отыр. Арада тағы бір ай өтті. Даурыққан елдің үрейі басылып, ақпараттық кеңістікті жаңа өзендегі мұнайшылардың ереуілдері жайлы хабарлармен толғаны бар. Оған қоса 8-ші наурыз қарсаңы. Халықтың назары жан жаққа ойысып, Шымкентті қансаратқан қанішерлер жайлы мүлдем ұмытқандай. Десекте, қанішерлер өздері жайлы тағы да еске салды. Мереке күні полицияға қоңырау шалған тұрғын тағы сол тас жол жиегінен әлдебір әйелдің мәйітін тапқанын хабарлайды. Марқұм 54 жасты Тамара Әкімбаева. Оны да аса қатыгездікпен соққыға жығып, сөмкесінің бауымен қылқындырып өлтіріп тастаған. Бірақ зорламаған болып шықты. Белгілі болғандай, марқұм алтын сатумен айналысатын болған. Қанішерлер оның ұялы телефонын, жеке заттарын, киімдерін және алтын бұйымдарын қолды қылғаны анықталды. 4 айда 4 әйелдің мәйіті табылып отыр. Ал тергеушілер бір адымға да алға жылжыған жоқ. Аталмыш іс министрліктің жіті назарына іліккен соң қаланың бүкіл сақшылары жұмылдырылды. Барлық тас жолдарда патрульдар қойылып, әрбір қара түсті көліктер тінтіле бастады. Алайда ешқандай нәтиже жоқ. Тергеу тығырыққа тірелді. Әбден әбігерге салынған тергеушілер қаладағы таксистерден биологиялық және басқа да сараптамалар ала бастады. Алайда бұл шара да қажетті нәтиже бермей тұр. Осы кезде тосыннан көрші Өзбекстан полициясынан бағыттама келіп жетті. Белгілі болғандай, соңғы 4 айда көрші елде де 7 келіншек айуандықпен мерт болған. Оларды да ұрып-соғып тонаған, артынша зорлап қылқындырып өлтірген. Сондай-ақ бірнешеуінің шыныстық мүшелеріне от қойылып, күйдірген де болып шықты. Сонымен қатар, ол жақта да іске әлдебір қара түсті Мерседестің қатысы бар. Алайда маңыздысы, өзбек тергеушілері күдіктінің жеке басын да білетін болып шықты. Ол 27 жасты Өзбекстан азаматы Полатбай Бердалиев. Оған қоса, өзбек тергеушілері оның қазіргі таңда қайда екенін де білетін болып шықты. Жедел топ пен арнайы жасақ қызметкерлері Бердалиевті Тараз қаласындағы жалдамалы пәтерден құрықтады. Қолына кісен салынған соң, Бердалиев қылмысын бірден мойындап, өзінің сыбайласының кім екенін айтты. Ол 27 жасты Әбдусейіт Орманов. Оны өзбек полициясы Ташкенттегі үйінен анықтап тұтқындады. Бердалиев қазақ полициясына, ал Орманов өзбек полициясына жауап бере бастады. 11-ші ноябрь айынан бастағанбыз тұтқындалдық. Содан қазір осы апрельдің 9-ына дейін секвенциялық тұрды. Не тірлік ол? Жаңа адам тұрды. Айтыңызшы, бұл енді Қазақстан Республикасында болып өткен қатыгез жинақтары бойынша сізге сауал береміз. 4 эпизод бар бұл бойынша. Біріншісі, айтыңызшы, Қазақстан Республикасының Алматы Термез Катта трасса жолының жобасынан 2012 жылы 12 февраль күні. Жиырма жеті жасты Полатбай Бердалиев Өзбекстан азаматы, Ташкент қаласының тумасы. Сырт көзге қой аузына шөп алмас болып көрінгенімен мектеп кезінен бұзықтау болған екен. Белгілі болғандай, оқушы кезде жан досы әрі сыныптасы Әбдусейіт Орманов екеуі бірнеше сыныптас қызды зорлап істі болған екен.
Алайда жауапқа тартуға жастары жетпеген соң, қылмыстық іс тоқтатылған көрінеді. Кейін мектепті тәмамдаған соң, нәпақа табу үшін Қазақстанға келген. Алайда жұмыс табылмай, қарақшылық тонау жасап ұсталып қалады. Нәтижесінде 2007 жылы 6 жылға сотталып, Шымкенттегі түрмеге тоғытылған. Алайда жаза мерзімін толық өтемей, жақсы мінез-құлық үшін 3 жыл отырып, 2010 жылы бостандыққа шыққан екен. Сөйтіп отанына оралған ол, отбасы құрып үйленеді. Сөйтіп бала кезден бері досы Әбдусейіт Орманов екеуі Ташкенттегі қойлық базарында саудамен айналса бастаған. Алайда тапқандары аз болып, отбасын асырауға жетпейтін еді. Екі дос әңгіме барысында бала кезде сыныптас қыздарын зорлап, жазаланбай қалғандарын жиі сағынышпен еске алатын болды. Нәтижесінде олар ләззат алу мен ақша табуды біріктіруді шешті. Олар Бердалиевтің қара түсті мерседесімен жалғыз басты келіншектерді тонап, зорлап, артынша өлтіруге сөз байласады. Бердалиев пен Орманов қара мерседеске отырып, Ташкент маңынан құрбандарын оңай табатын. Бердалиев рөлді тізгіндесе, Орманов клиенттің рөлін сондайтын. Сөйтіп ойында еш күдігі жоқ келіншектерді отырғызады да, жол жөнекей көліктің бұзылғанын сылтауратып тоқтайды. Осылайша екі қанішер жеті келіншектің түбіне жеткен. Ал екеуінің мәйітін өртеп жіберген екен. Бірнеше айда бірінің артынан бірі табылған мәйіттер жайлы белгілі болған соң, өзбек қоғамы дүр сілкінді. Басылымдар жарыса жазып, жергілікті полиция жұмылып, қанішерлерді іздей бастағанда, үрейленіп қалған екі дос көршілес Қазақстанға ойысуды ұйғарды. Отбасыларына жұмысты желеу еткен екеу, таңертең Қазақстанға жол тартып, түнде үйлеріне оралатын болған. Осындай гастрольдік сапарларының нәтижесінде қазақстандық төрт келіншек айуандықпен мерт болды. Олар құрбандарының алтын бұйымдарын, ұялы телефондары мен басқа да бағалы заттарын Ташкенттің базарларында сататын болған. Бірақ бәрін емес. Көптеген сырғалар мен сақиналар Бердалиевтің Ташкенттегі үйінен анықталды. Белгілі болғандай, ол алтын бұйымдарды өзінің жұбайына сыйға тартқан екен. Ал егде жастағы құрбандарының киім-кешегі мен орамалын анасына кигізген болып шықты. Аталмыш дәйектер олардың кінәлерін толық растады. Бердалиев тергеушілерден өзін өзбек тарапына тапсырмауын жалынып сұрап, тергеуге барынша атсалысты. Ол тергеушілерге қылмыстарының орнын қалай жасағанын жік-жіктеп көрсетіп баяндап береді. Бірақ бәрібір тапсырып жібереді деп қорыққан ол қулыққа басып науқастың рөлін сомдай кеткен. Үш мақсаттарымыз болған: тонау, зорлау және өлтіру. Енді ол үш себептердің қайсысы басты болған? Немесе одан басқа себеп бар ма? Басында жаңағыдай өлтіретін ойым жоқ еді, кейін жаңағы зәрегенжаы өлтіріп қойды. Жоқ, түсінікті ғой, не үшін өлтіргеніңіз бізге түсінікті. Бірақ осы қылмыстарды басында сізге жасауға қай себеп басты мақсат болды? Тонау. Бұл жердегі зорлаудың себебі жоқ. Себебі неде болған? Жоқ, мен ғой кейін келіп мына зорлағыңыздар не? Ол зорлау себебі не болған? Рахаттану болған ма? Менде басқа сұрағым жоқ. Сіздер сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ, басқа сұрақ жоқ. Өзбекстан полициясымен құрықталған Ормановта тергеуге барынша атсалысады. Бірақ өзін тек орындаушы деп мәлімдеп, ұйымдастырушы деп Бердалиевті айыптайды. Сауалымды анық, тынық, шошымастан жауап берейін. Бір адам қызықпады, ішім болмады деген сауалға жауап болмайды. Сіз мәжбүрсіз. Холат бойынша, агар шу өзіңіз қалайсыз, холат бойынша батасыз яғни. Yoki gapirmasiz, umuman gapirmasiz. Сот барысында өзіне ауыр жаза тағайындалатынын түсінген Бердалиев кенеттен мойындауларынан бас тартты. Мойындауларын тергеушілер күш көрсетіп алғанын мәлімдеді. Өзінің нақақтан нақақ сотталып жатқанын айтып, айыптауларды оның өзге елдің азаматы болғаны үшін басыну дейді. Десек те, мәйіттерден табылған биологиялық іздерге жүргізілген сараптамалар оның кінәсін толық растап шықты. Нәтижесінде сот шешімімен Полатбай Бердалиев өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Ал оның сыбайласы Әбдусейіт Ормановты өзбек соты да өмірінің аяғына дейін абақтыға тоғытты.
Қос елдің халқын шулатып, 11 келіншектің азапты өліміне себеп болған екі қанішер екі елдің түрмесінде жатыр. Қазақстан тарапы Ормановты беруге қанша сұрау салғанымен, өзбек тарапы беруден бас тартты. Өзбекстан да өз кезегінде Бердалиевті өздеріне тапсыруды сұрағаны бар. Қазақстан да беруден бас тартты. Абай болайық. Thank you.